Көп адам өмірінде өзгерісті қалайды. Ерекше бір сәттер басталса екен, қашан менің өмірім өзгереді? Шын мәнінде маған керек қандай өмір? Менің мінезім, болмысым, жан дүнием қандай бағытта өзгеру керек? Бұл сұрақтар сізді мазалайтынын білем. Себебі көп келетін хаттардың, яғни 80-90%-ның барлығы өмірімді өзгерткім келеді деген сауалдардан тұрады. Өмірді өзгерту үшін не істеу керек? Ата-анам ұнамайды, отбасымда жағдайым нашар, күйеуіммен ренжісіп жатырмын, ата-енем мені жақтырмайды, бала-шағаммен проблема болып жатыр деп өте көп ауқымды әртүрлі комментарийларды біз оқимыз. Оқып отырып, кейде жан дүнием шын мәнінде құлазиды. Неге адамның өмірінде проблема бітпейді? Неге? Кеше мен өзімнің сабағымды беріп отырып ойланып жатырмын. Проблеманың үлкен кішісі болмайды. Тас түскен жеріне ауыр дейді. Біреуге 100 мың теңге проблема, ал біреуге дәл қазір 1 миллион теңге проблема. Ал енді біріне 100 миллион теңге проблема. Ойлаңызшы, біреуге айтуға болмайды. Ой, сенің проблемаң менің қасында ештеңе емес қой, сенің деген жағдайың маған қарағанда шүкір де, тәуба де деп өзін өзгелермен салыстырып жататындар бар. Жоқ. Сіз адамның жан дүниесін қай деңгейде құлазитынын, қандай состояниеде жүретінін, жан дүниесі ғана емес, оның бүкіл миы, мына ішкі әлемнің барлығы қандай минуста жүретіндігін біз көп жағдайда білмейміз. Бекер айтпаған ғой қазақта тас түскен жеріне ауыр деп. Әркімге өзінің деңгейінде көтере алатын мәселелерді береді. Мысалы, маған беріліп жатқанда сынақтар бар, оның ішінде әртүрлі, мысалы ойланып қарайтын болсақ, табыс жағынан ойланайық, табыс жағынан не болмаса күрделі шешімі жоқ ауқымды проблемалар жағынан сараптап қарайтын болсақ, мен әлде қайда айта аламын. Менің проблема қарағанда, ой, аналардікі спокойно шешіледі ғой, олардікін реттей салуға болады деп. Жоқ. Алла тағаланың құдіреттілігі сонда, ол әрбір пендесіне өзі көтере алатын, өзінің деңгейіндегі өлшеп пішіп берілген проблемаларды ғана беріп отырады. Сіздің деңгейіңіз жетпейтін, өзіңіз көтере алмайтын, ондай сынақты ешқашан сіздің басыңызға біздің жаратушымыз жібермейді. Демек, дәл қазір басыңызда сынақ тұрса, үлкен проблема, қиындыққа тап болып, өмірім қашан өзгереді, мен бітті, жалықтым деген ішкі бүкіл әлеміңіз реніш жағдайында өмір сүріп жатқан болса, ендеше сіз біліңіз, Алла тағала сізге сол бір сынақты келесі бір деңгейге, жаңа бір уровеньге, яғни жаңа бір этапқа өту үшін беріп жатқандығын есіңізге салғым келеді. Сынақтар адамға сыну үшін емес. Тағы да қайталап айтамын, мен бұны видеоларымда үнемі жырлаймын. Өйткені маған проблемамен бетпе-бет келіп, өмірден түңіліп кеткен адамдардың жазған жазбаларын оқып отырып, үнемі осындай мотивация, ішкі әлемді түсіне білу, өмірді сүю туралы видеоларымды жолдап отырамын. Өйткені Алла тағала мен арқылы көп адамға белгілі бір деңгейде жолдама беріп, мен себепкер болып жатсам, өте қатты қуанамын. Сондықтан әр қайсыңыздың басыңыздағы болып жатқан проблема, сынақ, дәл қазіргі қиындық, кедергілер, оның барлығы уақытша екендігін мен ескерткім келеді. Ертең бұлт артынан күн шығады, бақытты күндер орнайды. Сіз осы менің естіген, тыңдаған, көрген әрбір видеомды есіңізге алып отырып, Еңір ханым айтып еді, расымен бәрі де уақытша екен ғой деп бір серпіліп қалатыныңызды білем. Сондықтан дәл қазір қиналып жатсаңыз, пікірге жаза кетіңіз. Өзіңізге мүмкін осы жерде құрбы табатын шығарсыз. Мүмкін мен сіздің хатыңызды оқу арқылы келесі видеомда міндетті түрде сіздің проблемаңызды көтеріп, оның шешімін талқылайтын боламын. Сондықтан жай ғана тыңдап, шешім шығарып қоймаңыз. Жазыңыз, бөлісіңіз, хат жазыңыз, жолдаңыз бізге. Мен міндетті түрде қарап, оқырмандармен байланыста боламын. Себебі сіздердің ішкі жан дүниелеріңіз, ойларыңыз мен үшін өте қатты бағалы, қымбат. Мен әрбір видеомды сіздер үшін тегін тыңдаса екен, көрсе, білсе, танысса екен, өмірден түңілмесе ғой, проблеманың шешімі бар екенін түсінсе ғой деп жолдап отырамын. Сол үшін осы көрермендерімді бағалайтын, осы елімізге қажетім жараса екен, пайдалы бір тұлға болсам екен деп жүрген қазақтың қызы болғандықтан, сіздердің әр қайсыларыңыз мен үшін қымбатсыздар. Сол үшін жазыңыздар,
қысылмаңыздар, сырласайық, және проблема сіздің ғана басыңызда болып жатпағандығын ескеріңіз. Менің өмірім гүл болып, үнемі өстіп отырып алып, сайрап, ақыл айтқанға бір мәстүр адам екен деп ойлап қалмаңыздар. Менің де камера артында білінбей жатқан, көзге көрінбей жатқан компаниямдағы, командамдағы, жеке өмірімдегі, отбасылық мәселемдегі, туған туыс бауырлармен де болып жатқан проблемалар жетіп артылады. Қысқасын айтқанда, ешкім жетісіп жүрген жоқ. Ешкім бір өмірі гүл болып, керемет болып жүрген ештеңесі жоқ. Сіз қызығып жүрген адамның өмірінде де әртүрлі кедергілер болуы мүмкін. Сол үшін сіз бір сәт ойланыңыз. Егер де қаншама тағдыр, қаншама өмір берілсе де, сіз өз тағдырыңызды таңдайтын боласыз. Кімнің оқиғасын тыңдап көрсеңіз де, аузыңыз ашылып, мәссаған, осындай да өмірдің сәттері болады екен ғой, менікі тәуба шүкір екен ғой деп, өзіңіздің қайтадан тәубаңызге келетін боласыз. Сол үшін тағдырыңызды сіз күпірлікке айналдырмаңыз. Ғұмырыңызды, өміріңізді ысырып тастап қайғырмаңыз. Сіз бақытты боласыз, әлі де керемет күндер алда екенін есіңізге салғым келеді. Бәрі жақсы болады.